Hazırda jüyünün sınırlı sayasatını sınay bilgen, öz azamattık pozisyasını aşık ayta bilgen, sayasi kudalaulardan, sayasi kısımlardan ötken, azamattık qoğan belselilerinden birlese otırıp, Alğa Kazakstan sayasi opozisyalı partiyasını kuruğa bel buduk. Özleriniz bilesizdir, Kazakstan tabiqi resurslarga bay memleket. Munay, türlü tüstü metal, gaz, uran öndürebiz. Менделеев кесесіндегі қазақ байлықтарымыздың барлығы бар десек те болады. Бірақ өкінішке орай, осыған қарамастан еліміз кедей, даму жоқ, зауыттар мен фабрикалар, жұмыс орындары жоқ. Қаншама жастарымыз жұмыссыз жүр. Осы оқу орындарында бітірген әр мамандарымыз жұмыс жасай алмайды. 30 жылдың ішінде ешқандай өзгеріс жоқ. Экономикамыз құлдыраған. Халықтың әл-ауқаты төмен, жалақылары күнделікті күнкөрістен артылмайды, несиеге белшесінен батқан. Міне осыған орай біз осы оппозициялық партияны құрып жатырмыз. Себебі бізге де өзгеріс керек, және ауадай қажет. Ассаламу алейкум, қадірлі достар. Мен Жасырал Қуаншалин, азаматтық қоғам белсенділерімен бірге Алға Қазақстан атты оппозициялық саяси партия құруға шешім қабылдадым. Еліміздің тағдырына бейжай қарамайтын барша отандастарымызды бізді қолдап, Алға Қазақстан партиясының құрылуы мен оның қызметіне үлес қосуға шақырамын. Мен партияның ұйымдастырушысы ретінде саяси өзгерістер қалайтындарды партия қызметіне қаржылай қолдау көрсетуге шақырамын. Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі ірі қалаларда өкілдіктер ұйымдастыруға, жақтастарды жинау үшін үгіт-насихат материалдарын жасауға қаражат қажет. Кемінде 2000 адамнан тұратын бастамашыл топ құру керек. Баршаңыздан осы бастаманы қаржыландыруды сұраймын. Партия жұмысына аз болса да тұрақты үлес қосудың өзі биліктен тәуелсіз азаматтық қоғамдағы оппозициялық күштерді дамытуға көмектеседі. Біз бірге өзгерістерге қол жеткіземіз. Алға Қазақстан!